Rahmet. Jalpy, hormetli meymandar, men negizi kişi jüzdün balasımın, bırak şişem koşa. Bugün balıçaydıysa nağaşıların toyun basıladım bu endi. Kutlu olsun nağaşı. Ben özü nağaşıların jaksı görüp, bala kezinde nağaşıların kolunda östüm. Ötken olar bizde üyde tırdı. Yedi. Hormetli meymandar, alkala ağayındar, bugünkü toyumuzda en bastı sebep, o bizim İlyas emes. İlyas dünyaya kelgenden keyin okuun üstep, o dünyadan jarız dep jürgen kezde, Allah tağala Asela degen kızı dünyaya alıp geldi. Osı İlyasqa jük bolu üçin. Sol kızdı dünyaya әкеліп, bağıp, kağıp, jamanatını şıkarmay, şıbın kondırmay, kün tüsürmey, jaman tül, jaman söz, eş günge tiskizmey, әлпештеп, kağıp, bağıp, osı periştesin beri atkan, bizden Asela'nın әкесімен şişesini oranından tırkızıp, bir şapalak soğpayla dayıdı. Osı toyda şın, balası şın, balasının bağıtı şın, kelgen konaqlarım menin kabağıma karap, көңілдері түспесін деп Райхан анамызға мен өте бүгін қатты риза болдым. Анамыздың жүрегінде болып жатқан мұңды өзіне басқа ешкім түсінбейді ағай. Өткенде тас түскен жерде ауыр деген сөз бар. Сол анамызға бір шапалақ соқпайын құрметті. Аллах тағала Райхан апа былай айтады. Bir sınaq berse Allah ardından iki jaqsılıq beredi. Sizge bir sınaq berip birinci ülken jaqsılığımız ol kelinin ayağından qoşının tayağından degen söz mal baqqan malı bar üyde bereke bar degen qazaq. Jäne kelin tüsken äwletde bereke bar degen. Burun sizler baqıtlı boldıñızdar, tabıslı boldıñızdar. Al endi kelin geldi. Екесе берекелі болсын. Біздің бақытты бол, анау мынау деген әңгімені айтудың қажеті жоқ. Ильяс та, Асия да олар бақытты. Әкелері де бар, шешелері де бар, бауырлары да бар. Бұлардан біз Құдайдан бір ақ нәрсе тілейік. Асияның қадамы бауыржанның отбасына құт пен береке алып келген келін болсын деп тілейік Құдайдан. Al endi janımızda neşe yıl boldı otalaşqanınızğa? 25. 25 yıl boyu sizdiñ janınızda jürgen 30 ulından körgende avarayda bızatın şalın artıq degen söz bar. Osı bawkeñi zaman bolsın. Bugünkü toyımız öte jaqsı därejede ötti. Ol tamadanın mıqtılıq emes, sizdeñ adal jayğan dastarqandarıñızğa arqas. Küçti boldı. Sizde murt bar, mende qurt bar, aytır bir balam ötkizdiñ osını. Қара мұртым қайратым, қара мұртым айвандым, осы мұртыма қол соқпайтын Алматыда қайғаным деп бір шапалақ соқпай болды. Ал енді бүгін сіздерге қызмет еткен Сабыржан деген тамадаға бір шапалақ соқпайыңыздар. Спасибо! Bugün Mecnun Narodnoy toy jasadınız o da. Jan jaqtan keldi Özbekistan, Qaraqalpaqistan, Kırgızstan, Kazakistan, Uyghurstan, Afganistanlar kelmey qaldı. Yani biraz dostlar var ekan. Solardan barlığının tilegi qabul bolsun dep tilemiz. Bärimiz bir musulman, bir Allah'ın qulumuz. Bizning ultimiz bölek bolganmen jüregimizden tilegimiz bir ekanini unutmay. Qazaq aytat, Kırgız, Kazak bir tuğan deydi. Ondan keyin biz qosamız bugün. Kırgız, Kazak, Özbek, Uyghur bari bir tuğan. Ötkende bärimiz kök tuğdıñ astında ömir sürüp atırmız. Hormetli menin İlyas degen bawdıñ sağan menin jawımdı bersin. Menin jasım 33'te 6 balanın äkesimin. Bırak birin birin tanımaydı. Kuday saklasın. İnşallah bolam kağıt kanıma. İge bar almayıp mısınız? Bir tane ülken kızım var mı?
Bizden Orazadan gelip toy basalım etti de sonra Kazakstan'da aynı alıcımız var. Үлкен қызым 11-де бар. Үлкен қызым айтады дейді ғой, мамасы, мама ана YouTube-тағы ағайында деп. Мен сұраған ғой сол. Ұмытқан ғой да тауы. Енді бала шағамыздың қызығын көріп Алла нәсіп етсін. Осындай той думанымыз әрбір қазаққа жұғысты болсын. Алла маған қыздарды беріп қойған, өзімде 3 қызым бар шүкір. Ол жоқ пока. Ну, иншалла. Сол қыздардан көреді дейді ғой рахаттың бәрін. Балалар. Қатын алып кетеді ғой енді. Осылардың бәрін қызығын тоймен жүреміз. Мынау үйленсін Құдай қаласа. Мына бала үйленсін өзінің қабағын ашпайтын бала екен. Осы бала үйленсін. Ана бала анадан көріп мынау үйленіп кетеді ғой бірінші. Ал амандық саулық болсын, жақсылық болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Шетелде, Украина, Россияда болып жатқан, Палестинада болып жатқан Аллах тағала мұсылмандарға сабыр берсін. Елімізді сонда сыртқы жаудан, ішкі даудан сақтасын. Білем аға, түртпей ақ қой, не бер ойласам. Той бастап айтайын деп тұрсың, білем ғой, бәрі біліп тұрмын ғой. Ең бастысы сұрайын деген маған ризасыз ғой. Ризамын, рахмет, көп рахмет, Алла разы болсын. Әмин. Иә, ризамын. Ризамын. Өзім жүрсем, қалай болады? Сабырлан, нең настроение? Ну, іштемкені білдірген үшін рахмет саған. Жаным тәтті, риза болсаңдар, 12 жаным болды, Рашид, беріңдерші, қайда ішпейді. Дайте, Рашид, я домой хочу. Енді, бірінші той бастарын беріне тұрып, дастарханның батасын алар, сосын той бастарды береміз да, и... Қайтамыз ғой. Ал, әумин, әуелі Алла қолдасын, еш жамандық болмасын, Олым олықты болсын, қызым қылықты болсын. Еліміз тыныш, отанымыз аман, анау, мынау деп кім бата береді? Тез, тез. Атамдан алайын. Тәтем берсін, Исмайыл Қожа, мама берсін, Сәуле апа берсін, жоғарыда сол, 400 адамнан жүрейін, бәріне батаны. Жақсы.